Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде Эдисон физикасы бағдарламасы, және мен оның жүргізушісі Жаслан Жұмағали. Ал бүгінгі сабағымыз астрономия тақырыбына арналады. Астрономия грекше астрон, яғни жұлдыз, ал намос заң деген ұғымды білдіреді. Астрономияда физика сияқты табиғат туралы көне ғылымдардың бірі. Оның дамуына ертедегі адамдардың тұрмыс тіршілігіне байланысты қажеттілік себеп болды. Ол кезде уақытты, бағыт-бағдарды дәл көрсететін құралдар болмаған. Сондықтан адамдар күн мен айға, аспандағы жұлдыздарға қарап, жыл мерзімін және уақытты анықтайтын. Сол кездерден бері ғалымдар ғарыш кеңістігіне назар аударып, оны зерттеумен айналысып келеді. Қазіргі астрономияның зерттеу ауқымы кеңейіп, көп салалы ғылымға айналды. Астрономия ғарыш кеңістігіндегі жекелеген денелерде немесе денелер жүйесінде болып жатқан құбылысты зерттейді. Аспан денелерінде жұлдыздар, планеталар, планеталардың серіктері, мысалы жер серігі Ай, сондай-ақ кометалар мен метеориттер жатады. Жұлдыздар жүйелері шар немесе оралым бұтақтары тәрізді шоғырларды құрайды. Оларды галактикалар деп атайды. Шексіз әлемнің жер планетасы орналасқан бөлігін біздің галактика деп атайды. Онда 150 миллиардтай жұлдыздар бар. Біздің галактикада күн бізге ең жақын, қатардағы орташа жұлдыз. Бір секундта 300 мың шақырым жылдамдықпен таралатын жарық күннен жер бетіне 8 минутта, ал біздің галактиканың бір шетінен екінші шетіне 100 мың жылда жетеді. Физика мен астрономия ғылымдарының бір-бірімен бірігуі табиғат құбылыстарының сырын тереңірек ұғуға жәрдемдеседі. Бұл екі ғылымның өзара байланысы арқасында әлемдегі барлық құбылыстардың табиғи бірлігі белгілі болды. Мысалы, денелердің жер бетіне құлауы, планеталардың күнді айнала қозғалуы бір ғана күш арқылы сипатталады. Оларды сипаттайтын заң да біреу ғана. Ол Исаак Ньютон ашқан бүкіл әлемдік тартылыс заңы. Бұдан басқа да көптеген физикалық жаңалықтардың ашылуы аспан денелерін зерттеумен тікелей байланысты. Көптеген физикалық жаңалықтардың ашылуы аспан денелерін зерттеумен тікелей байланысты. Мысалы, гелий газы әуелі күннен табылды. Ол спектрлік талдау деп аталатын физикалық зерттеу әдісін қолдану арқылы анықталды. Ең алғаш, бұл газ күн құрамынан табылғандықтан оны гелий, яғни грекше күн деп атаған. Кейінірек ол жердегі ауа құрамында да бар болып шықты. Жер күнді айналып жүрген 8 планеталардың бірі. Ай жерді айналып жүрген оның табиғи серігі. Басқа планеталардың да серіктері бар. Бұлардың барлығы күн жүйесіне енеді. Біздің галактиканың сыртында тағы да 100 миллиондай галактикалар бар екені белгілі болды. Кейбір галактикадағы жұлдыздар құйын үйірген шаң тозаңдай спираль бойымен орналасқан. Аспандағы құс жолы біздің галактикадағы жұлдыздар жиі орналасқан сондай бұтақтардың бірі. Галактикалардың барлығы да қозғалыс үстінде дамиды, өзгереді, өшеді, қайтадан түзіледі. Қазіргі астрономия жұлдыздардың, планеталардың және басқа аспан денелерінің қозғалысын да ондағы өзгерістер мен үрдістерді де зерттейді. Ай жердің табиғи серігі. Ол жерге ең жақын орналасқан аспан денесі. Оған бірінші рет адамзат ұрпағының табаны 1969 жылы тиді. Америка азаматтары Армстронг пен Олдрин ғарыш кемесінен шығып, айға табан тіреген тұңғыш ғарышкерлер болып табылады. Олардың жасаған қадамдары тек қана жер серігін зерттеуде ғана емес, сондай-ақ жалпы ғарыш кеңістігін зерттеуде өте маңызды рөл атқарады. Юрий Гагариннің тұңғыш рет ғарышқа көтерілуінен бастап, астрономияның жаңа саласы космонавтика жедел дамып келеді. Ол әлем кеңістігіндегі ғарыш аппараттарының қозғалысын талдап, зерттейді. Қазіргі астрономия сонымен қатар бірнеше басқа да салаларды қамтиды. Аспан денелерінің пайда болуын және дамуын зерттейтін астрономия саласын космогония деп атайды. Сонымен бірге әлем туралы, оның жалпы қасиеттері туралы астрономия бөлімін космология дейді. Осымен сабағымыз аяқталды. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.